Балхаш көлінің жағасында орналасқан бұрынғы радиологиялық бекеттен улы қалдықтар толығымен шығарылды. Жалпы нысан 15 жыл бойы қадағалаусыз тұрған және экологиялық апатқа алып келуі әбден мүмкін болатын. Киноға беріксіз тақырып, бір кездері Балхаш көлінің жағасындағы дариялық бекеті зымырандардың ұшуын қадағалаған болатын. 94 метрлік ерекше ғимарат 16 мың конденсаттармен толтырылған, ал олар жер мен суға сінетін улы заттарға толтырылыпты. Это вещество очень страшное вещество, вредное. Бұл өте зиян зат, адамның өмірін қиюы мүмкін. Ол сырқатты химиялық спирт деп атайды. Балхаш көліне барынша түспеуін қамтамасыз етуіміз керек. Бүгінде мәселе шешілді. Кеңес одағы ыдыраған соң бекеттер қараусыз қалған. Мұнда адамдар заңсыз кіріп, улы зат толтырылған металдарды темірге тапсырып жүріпті. 10 жыл бұрын конденсаттардың көп бөлігін көзін жою үшін Германияға алып кеткен. Дегенмен 6000 конденсат сол күйі қалыпты. Санцияға қатысты бірнеше даулы оқиғалар орын алды. Нысанды бұзуға арналған қаржыны қол еткен үшін экология министрі Нұрлан Исқақов бастаған бірнеше шенеунік істі болды. 2010 жылы ғимаратты рұқсатсыз бұзып жатқан уақытта қабырғасы құлап, 4 адам қаза тапқан. Находясь здесь, они стояли в сырости. Олар мұнда дымқыл жерде тұрды. Желдету жүйесі болған жоқ. Барлығы ашық күйде, пакеттері жыртылған күйде жатты. Сол себепті ол қауіп төндіру мүмкін еді. Сондықтан біз оларды қайта қаптап, көзін жоямыз, барлығын тазалаймыз. Бүгінде бұл заттар талапқа сай қапталған. Енді оператор Роб жауапкерлігі шектеулі серіктестігі конденсаттарды қайта және қауіпсіз орап Степногорск қаласына шығару үшін 110 миллион теңге бөлді. Олар келесі жылға дейін арнайы қоймада тұратын органикалық ластағыштарды кәдеге жаратуға арналған зауыт салынғанға дейін сақталатын болады. Содан кейін конденсаттар залалсыздандырылады. Қарағанды облысының әкімдігі станциясындағы жерді қалпына келтіру жобасын әзірлеуге қаржы бөліпті. Аян Алматұлы, Равиль Валиев, 5-арна.